Саламатсыздар ма? Сіздерге бүгін мороженое аппараты жайлы толық ақпарат беретін боламын. Мынау біздің балмұздақ жасайтын аппаратымыз, яғни мынау басынан бастап құрап сіздерге көрсететін боламын. Бұл шнек деп аталады. Бұл шнекті екі шетіне жақсылап орналастырып аламыз. Бұл қатқан мороженойды алдына тартып құйғанда көмектесіп тұрады. Бұл шнек, мынау алдындағы рычагтары және алдын жауып тұратын қақпағы десек те болады. Бұған резиналарын орналастырып, осылай әдемілеп салып құрап алатын боламыз. Бұны алдында қақпағын бұраған кезде бір жоғарыдан бір жаңағы болтын, астынан бір болтын осылай бұрайтын боламыз. Осылай бұрасақ, бізде мороженое аппаратымыздың алдында қақпағы, жаңағы рычагтары әдемі орналасатын болады. Бізде мороженое аппарат, мороженое аппараттың барлығы Қытай мемлекетінен шығады. Бізде Домпер фирмасының аппараты деп сатып алғанбыз, бірақ біздегі мороженое аппаратқа ешқандай ат жазылмаған. Міне құрап біттік. Мынау төбесінде қақпағы, екі шетін жауып тұратын қақпақтарымыз. Міне сіздерге қосып көрсетеміз. Мына жерінде қосып өшіретін кнопкасы бар. Міне сіздерге дайын қолдың сүтінен 2 литр сүтке қазір сіздерге балмұздақ дайындап көрсететін боламын. Өте керемет балмұздақ шығады. Яғни смес дайындаймыз. Бұл сместі 20-25 минут тоқтатпай араластырасыздар. Осылай қоймалжың әрі әдемі болғанша жақсылап арасында іртік ештеңе қалмау керек. Осылай араластырып аламыз сместі. Біз енді бұл жерде дайын смеспен жасап жатырмыз. Бұл бакке құйып жатырмыз. Бұл багымыз бір шеті 6 литр, мына шеті тағы да 6 литрлік бак. Сонда екі жағынан толтырып құйғанда 12 литр дайын смес кететін болады. Смесімізді құйып алдық. Енді оның жақсылап қақпақтарын жауып қоямыз. Ешқандай ешнәрсе түсіп кетпеу керек, таза болу керек. Мына жерде бос айландыратын, яғни холостой айландыратын кнопканы басамыз. Өйткені ішіндегі сместеріміз бағанағы шнектің ішіне түсіп, бәрі жайғасып алу керек. Осындай кнопкалары. Мына қардың суреті бар кнопкамыз жаңағы нені көрсетеді? Мороженое қатыратын, неде сет деген кнопкамыз қанша сатқаныңызды көрсетеді. Мынау минус температура 17 градус болып тұр. Ал мынау астындағы 00 дегеніміз ол қазір біздің мороженойдың қатқан-қатпаған градусын көрсетеді. Мына жағында негізі екі жағында жабық темір болған, біз өзіміз алып тастағанбыз. Міне бактері сыртының бәрі қапталған, мұздап тұрады. Мына жағында вентилятор ыстық ауаны сыртқа шығарып тұрады. Мына жақтарында бізде осындай қорапшаның ішінде жидкіс болады осының ішінде. Бұл жидкіс болмаса мороженойымыз қатпайды. Осы жидкістің көмегімен қатады. Міне біз енді холостойымызды өшіріп, мороженой дайындауға кірісеміз. Мына жерде проценттері көрсетіп тұрады. Мороженойдың қанша градусқа жетіп, қатқан, қатпаған, қанша пайызға жеткен бәрін көрсетіп тұратын болады. Мына жерде біз дайын контейнерлерге осындай вафлилерімізді салып дайындап қоямыз. Контейнерде таза тұру керек. Мынандай бізде бетіне себетін микстарымыз бар, пустышкаларымыз бар. Өз қалауларыңыз бойынша сеуіп, халыққа ұсына берсеңіздер болады. Міне бізде жидкіс құятын қорапшамыз, жидкіс құйылған қорапшамыз, яғни ағарып бастап жатыр. Бұл қар болып сырты, сосын қайтадан қап-қара болып еріп, өзінің жайына келген кезде біздің мороженойымыз дайын болады. Осылай жаздық 6 айлық сезонда
таптырмас бизнес бұл мороженое аппараты. Мектептерге, адам көп шоғырланған жерге қойсаңыздар болады. Міне бізде мына жағында 60% болыпты. 65% болған. 65%да міне 77-76 пайызға қазір шығады. Мына жағында көрсетіп тұрады қаншаға шығатынын барлығын. Осылай барлығын өзіңіз көріп отыра бересіз. Қазір барлығы дамыған заман. Сенсорный аппарат. Бұл да телефон сияқты барлығын өзі көрсетіп, қанша градуста қатады, қанша мороженое саттыңыз, қанша пайыз болды, мороженеңіз қатты ма, қатпады ма, барлығын біліп отыруға болады. Сіздерге де осылай жасап сатсаңыздар болады. Сіздерге де ұсынамын кеңес. Менің сатып жүргеніме биыл 10 жыл болады. Мына жерде мына аппақ боп қар сияқты боп міне қатты. Енді осы қазір 99%-ға жеткен кезде еритін болады. Мына жерде пайызымыз 94-95%-ды көрсетіп тұр. Яғни қатуға жақын қалды деген сөз. -20 градустан қазір қатқан кезде градусы түседі. -16-17 градуста мороженое дайын болады. Міне 98-97 көрсетіп тұр. Яғни мороженеміз дайын болуға жақын қалды деген сөз. Міне біздің жидкіс құйылған мороженое аппаратта қорапшамыз, яғни еріп қап-қара болып бітті. Мына жағы 99%-ға жетті мороженеміз. Енді сіздерге мороженемізді, яғни құймалы балмұздағымызды құйып көрсететін боламын. Мынау біздің вафлеміз. Вафледің астына осындай ұнтақ себеміз, өйткені астынан мороженое тамып кетпеу керек балмұздағымыз. Осылай балмұздағымызды құйып көрсететін боламын. Міне біздің балмұздағымыз дайын. Өте әдемі, дәмі керемет. Яғни қаймақ сияқты болып түсетін болады. Дәмі өте керемет болады. Бұл жеңіл болады. Осылай қаймақ сияқты жеңіл болады. Бұны қанша қисайтсаңыз да, төмен қарай ұстасаңыз да, бұл құламайды. Өзіңіздің қалауыңыз бойынша осылай бетіне пустышкаларыңызды сеуіп, тәттілеріңізді сеуіп, бізде ягодный микс бар, әртүрлі жаңағы вишнядан, құлпынайдан жасалған сиробымыз бар. Соны себеміз бетіне. Сіздер өз қалауларыңыз бойынша шоколад жасап, әртүрлі етіп халыққа ұсынсаңыздар болады.